Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Физикадан 2021 жылғы нұсқа 6097-ні қазір талдайтын боламын. Осы 6097-ші нұсқаны талдамас бұрын астыдағы сілтемеге өтіп, сіз осы тестті тапсырып, өз нәтижеңізді көре аласыз. Сосын барып, осында келіп, видео арқылы өзіңіздің қатеңізбен жұмыс жасасаңыз болады. Есімім Бегнар. Енді 6097-нің бірінші есебінен бастайық. Так, массасы 2 тонна дейді, МТМ болады 2 тонна. Так, 2 тоннаны килограммға айналсақ 2000 килограмм. Так, 36 километр сағат жылдамдықпен V тең 36 километр бөлінген сағат жылдамдық. Так, метр секундқа айналдыруымыз керек. Метр секундқа айналдыру үшін 36 дегенді 3.6 деген санға бөліп жіберсеңіз болады. Сонда ол жерде бізде шығады 10 метр бөлінген секунд болады. Қисықтық радиусы 40 метр болатын дөңес көпірдің ортасына түсіретін қысым күші қандай? Яғни күшті сұрап тұр бізден, иә? Ендеше күшті табу үшін именно дөңес көпір деген, дөңес көпірде бізде күштің формасы мынандай болады. F тен M жақшы ішінде G минус V квадрат бөлінген R деген формула бойынша анықталады. Ендеше орындарына қоя салайық. F тен мына жерде 2000, G деген 10, минус V квадрат деген ол бізде 10-ның квадраты бөлінген так, R-ның мәні бар ғой бізде. Ол қаншаға теңейді? 40 метрге, 40-қа тең. Так, тең болады ары қарай. Так, 10-ның квадраты бізде қанша болады? Яғни мына жерде 100 болса, мына жерде 100 болса, 10-ның квадраты дегенді бөлесің 40-қа. 40-қа бөлсек, онда бізде 2.5 шығады. Яғни мына жерде 100-ді 40-қа бөлгенде 2.5. 10-нан 2.5-ті азайтсақ 7.5. 7.5-ті 2000-ға көбейтсек 15000 деген жауап шығады. 15000 ньютон немесе 15 килоньютон деп айтсақ болады. 1000 деген нәрсе кило деген ұғымды білдіреді. Сонымен жауабы бізде 15 килоньютон болып шықты. Екінші есепке кезек берейік. Так, 3 метр секунд тұрақты жылдамдықпен, V тен 3 метр бөлінген секунд тұрақты жылдамдықпен дейді. Мына сөзге назар аударайық. Мына жерде тұрақты деген сөз бар. Тұрақты жылдамдықпен. Тұрақты жылдамдық болса, үдеу 0-ге тең болады. Төмен қарай қозғалған лифтінің массасы так 50 кг. Так, баланың салмағын табу керек. Салмақтың формуласы қандай? Бізде салмақ деген ол бізде m көбейтілген g болады. Ешқандай да үдеуді пайдаланбаймыз, себебі бұл жерде тұрақты жылдамдықпен қозғалған. Орнына қоямыз m деген ол бізде 50, g деген 10-ға тең, сонда 500 ньютон деген жауап шығады. 500 ньютон деген жауап ол бізде е жауабы болып табылады. Келесі үшінші есеп. Так, тік жоғары лақтырған дененің кинетикалық энергиясы кемігенде оның потенциалдық энергиясы артады, ол бізде V жауап болып табылады. Яғни потенциалдық пен кинетикалықтар олар бір-біріне қарама-қарсы жүреді. Так, төртінші есеп, бір атомды идеал газдың температурасының өзгерісі дельта Т дей салайын. Дельта Т ол бізде 20 градус. Так, осындай кезде ішкі энергиясы 250 джоульға өзгеретін болса, ішкі энергиясы дельта У дедім 250 джоульға өзгеретін болса. Газдың зат мөлшерін табу керек, ньюды табуымыз керек. Ішкі энергияның формуласы қандай болады? Ішкі энергияның формуласы ол бізде так 2-ден 3 ню R дельта Т. Так, мына жерде айтып кететін нәрсе, мына дельта Т деген нәрсе ол бізде температураның өзгерісі және үлкен Т өлшем бірлігі кельвин болады. Ал бізде берілгенде градуспен көрсеткен. Хоть кельвин болсын, градус болсын өзгерісі десе, сол санның өзін ала берсеңіз болады бұл жерде. Енді осы жерде орындарына қоя салайық. Мына жерде 250 болады, тең болады. Так, 2-ден 3. Так, ню деген ол бізде ізделініп жатқан шама, сондықтан оның мәні сол күйінше болады. R деген 8.31 болады, көбейтілген 20 болады. Так, осы жерде ньюды табатын болсақ, 2 теңдіктің бергетіне қарай өтсе көбейтіліп кетеді, сонда 500 болады. Так, нақты 3.8.31-ді көбейтіп саламыз. Так, көбейтілген 20 көбейтілген ню болады. Сонда осы жерде ньюды табатын болсақ, 500-ді бөлем осы 24.93 көбейтілген 20-ға. Сонда ню тең болады. Жуық шамамен 1 моль деген жауап шығады екен. 1 моль. Ендеше 1 моль деген жауап ол бізде V жауабы болып табылады. Келесі 5-ші есеп. Дене энергиясы ол бізде 27 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі джоульға артқан кезде дене массасының өзгерісі. Так, дене массасының өзгерісі ол бізде дельта М С квадрат деген формула бойынша анықталады. Осы жерден М-ді табатын болсақ,
Онда е бөлінген с квадрат деген формула болады. Ендеше осыны ары қарай жалғастырайық. Е-нің орнына қанша? 27-ні аламыз ғой. Көбейте 16 дәреже. С-нің орнына қанша аламыз? С деген ол жарық жылдамдығы, ол тұрақты шама. 3 көбейтеге 10-ның 8 дәрежесінің несі квадраты. Сонда үстінде 27 көбейтеге 16 дәрежесі, астында 3-тің квадраты ол 9 көбейтеге 10-ның 16 дәрежесі. 16 дәреже үстіне шықса минус 16 бола салады, таңбасын өзгертті. Так, минус 16 мен 6 ол бізде минус 10 дәрежені береді. 27-ні 9-ға бөлетін болсақ 3 шығады. Сонда жауабы ол 3 көбейтеге 10-ның минус 10 дәрежесі килограммды береді. 6-шы есеп. Идеал жылу машинасының пайдалы әрекет коэффициенті 45%. Так, это тем болады 45%. Сан мен аласылайыншы, бірден 0,100-ден 45 деп жазылам. Пайызды санға айналдыру үшін 100-ге бөлуіміз керек. Салқындатқыштың температурасы, так, Т салқындатқыш деп қойын, температурасы 10 градус. Так, бізде 10 градусты кельвинге айналдырамыз. Кельвинге айналдыру үшін плюс 273-ті қосуым керек. Сонда тем болады, менде 283 келген деген жауап шығады. Осындай болса, қыздырғыштың температурасын табу керекті, қыздырғышты табу керек. Так, пайдалы әрекет коэффициентінің формуласы қандай? Пайдалы әрекет коэффициентінің формуласы пәктен болады. Т қыздырғыш, азайтылған Т суытқыш, бөлінген Т қыздырғыш. Көбейтілген 100% деген бар, бірақ оны жазбаймын, себебі мен пәктің өзін, яғни пайдалы әрекет коэффициентінің пайызбен емес санмен алып жібердім. Ендеше, пайдалы әрекет коэффициентінің орнына мен 0,45 деп жазамын енді. 0,100-ден 45 тең болады. Т қыздырғыш, азайтылған Т суытқыштың орнына мәнін қоямын. 283 бөлінген Т қыздырғыш. Енді мына Т қыздырғыш теңдіктің бергі бетіне өтетін болса, астындағы сонда мына 0,45-ке көбейеді. Сонда 0,45 Т қыздырғыш тең болады. Т қыздырғыш азайтылған 283. Енді осы жерде теңдеуді шеше саламыз. 283-тің алдында таңба минус, теңдіктің бергі бетіне өтсе плюс болады. Сонда 283 болады, тең болады. 0,45-тің таңбасы плюс, теңдіктің мына бетіне қарай өтсе екінші бетіне, онда оның таңбасы минус болады. Так, Т қыздырғыш. Ендеше осы жерде так, 283 тем болады. Т қыздырғыштан 0,45 тазайтсақ, 0,155 Т қыздырғыш қалады. Т қыздырғыштың өзін табатын болсақ, онда 283 бөлінген 0,155 болады. Сонда 280-ді 0,155-ке бөлетін болсақ, 514 келвин деген жауап шығады. Так, бізде жауаптары градуспен берілген, енді келвинді градусқа айналдырамыз. Так, градусқа айналдыру үшін біз азайтуымыз керек одан қаншаны? 273-ті. Так, 273-ті азайтатын болсақ, онда бізде 242 градус деген жауап шығады. Сонда жауабы 242 градус. Енді жуықтап ала салдым мына жерде. Жауабы 242 градус болды. Келесі. Так, 1-2 металл шарларды зарядтары Q1-тен Q-ға дейді. Q2-тен ол бізде минус 5 Q-ға дейді. Шарларды өзара түйістіріп, қайтадан бастап қорындарына келтіреді. Шарларды өзара түйістіріп тұрады. Нақты бір шар, нақты екінші шар бар. Екеуі де так, біреуінде Q болса, нақты минус 5 Q. Екеуін түйістіреді. Түйістіреді деген сөз, екеуін бір-біріне жақындастырады. Екеуін жақындастырған кезде, екеуі бірігіп қалады, қосылады яғни. Значит, қосылса, на екеуін қоса саламыз. Сонда Q1 мен на екеуін қоссақ, онда бізде не болады? Минус 4 Q деген шығады. Минус 4 Q. Енді осы минус 4 Q-ді алады да, қайттан 2-ге бөледі. Яғни қайттан орындарын алып келеді, қайттан өз орындарын алып келеді. Мына жерге қарай алып келеді. Сонда минус 4 Q-ді орындарын алып келген кезде зарядтың қасиеттері бойынша олар қақ ортасынан бөлінеді. Сонда мына жерде минус 2 Q болады, мына жерде минус 2 Q деген жауап болады. Сонда жауап минус 2 Q және минус 2 Q деген жауап ол бізде V жауап болып табылады. 8-ші есеп. Май ішінде зарядталған кішкентай шардан, так, 30 см қашықтықта, қашықтықта R деп берген 30 см. Так, метрмен жасақ 0,13 метр. Так, өріс кернеулігі едік, так, 400 вольт бөлінген метр деген өлшем бірлік берілген. Майдың диэлектрик өтімділігі E тең болады 1,18-ге тең.
шардың зарядын табу керек, Q-ді табу керек екен, және K берілген пропорционалды коэффициент 9 көбейтеген 19 дәрежесі, ньютон көбейтеген метр квадрат бөлінген кулон квадратқа тең екен. Ендеше кернеуіктің формуласын жазам, E тем болады, K, Q бөлінген эпсилон, R квадрат. Енді осы жерден зарядты табатын болсам, онда пропорция бойынша Q тем болады дейм. Эпсилон R квадрат зарядқа қатысы бөлініп тұр, теңдіктің бергі бетіне өтсе көбейтіліп кетеді, E сонда эпсилон R квадрат. Ал Q-ға K деген пропорционалдық коэффициент ол көбейтіліп тұр, ол теңдіктің келесі бетіне өтсе бөлініп кетеді. Сонда формула осылай, осында Q-ге түрлене салды. Сонда осы бойынша ары қарай зарядты таба саламын. Ендеше орындарына мәнін қояйын. Так, 400 болады мына жерде. Так, көбейтілген эпсилон деген ол 1.8, R квадрат деген ол 0.13 квадраты. Бөлінген K деген 9 көбейтілген 19 дәрежесі. Сонда жауабы так, 19 дәрежесі үстіне шықса, -9 дәреже болып кетеді. Там, басын өзгертеді, -9. Басқа дәреже жоқ, сонда жауап -9 мен шығады. Себебі нано деп көрсетілген бәрінде -9. 1.8 мен 9 қысартсам 0.2 болады. Так, 9, 18, так, 4, 7.2 деген жауап шығады екен. 7.2. Так, көбейтуге оны -9 дәрежесі кулон. Немесе 7.2 нано кулон деген жауапты белгілейміз. 7.2 деген ол бізде А жауап болып табылады. 9-шы есеп. Фотоэлектрондарда тегежегіш кернеу. Кернеу У деген әріппен берілген, 2 вольт болса, фотоэлектрондардың ең үлкен кинетикалық энергиясын тап. Так, және заряд электронның мәні берілген, яғни энергия ол бізде тең болады E У-ға. Енді кинетикалық энергия да осыған тең болады, сонда E деген ол 1.6, көбейтілген оның -19 дәрежесі, көбейтілген У деген 2. Тем болады. Так, 1.6 мен 2-ні көбейтсек, 3.2 көбейтілген оның -19 дәрежесі, өлшем бірлігі джоуль болады. Кез келген энергияның өлшем бірлігі джоуль. Сонда В жауабы болып табылады. 10-шы есеп. Так, X 0 және Y жазықтықтына бір қалыпты түзілдікті қозғалған бастапқы координатасы, так, X0 тең -3 болған, Y0, так, -2 болған, метрмен беріпті екеуде, так, метр деп қойын. Сосын X тең 5 метр болған, 2 секундтан кейінгі координатасы дейді ғой, X тең 5 метр болған, Y тең 6 метр болған. Осы кезде нүктенің қозғалыс жылдамдығын тауып бер дейді. Қозғалыс жылдамдығы ол V-ны табуымыз керек. T тең 2 секунд және табу керек жылдамдықты. Енді жылдамдықтың формуласы бойынша жылдамдық дегеніміз не? Бірлік уақыттағы орын ауыстыру десек те болады, жол десек те болады. Осы жерде біз T дейміз, мына жерде X-X0 деген осы формуланы пайдаланамыз. Екі оське байланысты пайдаланамыз. Сонда осы формуланы орнына қоятын болсақ, X-ның орнына так 5 қоямын, X-0-ның орнына -3 қоямын. Бөлінген 2 тең болады, түсінде 8 бөлінген 2 тең болады, 4 болады. Бұл қай ось бойынша қарастырдым қазір? Данный время қазір X осы бойынша қарастырдым. Мен де Y осы бойынша қарастыратын болсам, VY тең болады. Так, Y-Y0 дейм, бөлінген T дейм. Бұлай қарастыратын болсам, бізде қанша шығады екен, ары қарай есептек, тең болады. Так, Y ол бізде қанша? Так, 6 ғой, -2 бөлінген 2, так, тоже 8 бөлінген 2, тең болады 4-ке. Енді екі жағдайда да жылдамдықты таптым. X осы бойынша да 4-ке тең, Y осы бойынша да 4-ке тең. Енді осы кезде бізге жалпы жылдамдықты табатын болсам, ол үшін графикте көрсетейін. Так, мынау бізде Y осы, мынау бізде X осы болсын. Так. Ендеше ол мына жерде біреу 4-ке тең, екіншісі мына жерде болып тұр, 4-ке тең. Арасы қанша градус? 90 градус қой. 90 градус болса, біз онда не істейміз? Пифагормен таба саламыз. Ендеше пифагормен таба салатын болса, оны V тең болады, тұбырасы VX квадрат плюс VY квадрат. Так, 4-тің квадраты қосылған
4-тің квадраты. 4-тің квадраты 16, 16, 16 болсақ 32. Түбірасы 32. Так, 6-тың квадраты 36, 5-тің квадраты так, 25. Ендеше осы екеуінің ортасында болады. Сонда 5.6 деген жауап болады. 11-ші есеп. Так, жиілігі 420 Гц. Сәйкес келетін толқын ұзындығы қандай болу керек екен, осыны табу керек. Лямбданы табу керек. Так, жылдамдығы 340 метр бөлінген секунд дейді. Ендеше формуланы жазайық. Лямбда тең болады бізде. S бөлінген ню. S деген ол бізде жылдамдықты беріп тұр. Сонда орындарына қоя салатын болсам, S-тің орнына 340 деймін, ню-дің орнына 420 деймін. Тем болады 0.81. Өлшем бірлігі метр болады. Себебі ұзындықты таптық. Так, сонымен жауабы болып табылды. 12-ші есеп. Автомобиль бір қаладан екінші қалаға жету үшін уақыттың бірінші бөлігінде т1 тең болады, т бөлінген 2 дейді. Неге? Себебі мынандай сөз болды. Уақыттың бірінші жартысында дейді. Көрдіңіздер ғой, иә? Бірінші жартысында деген кезде т1-ді бөлдім 2-ге. Оны V1 72 км сағатпен жүрген. Километр бөлінген сағат. Оның барлық жолдағы орташа жылдамдығы V орташа тең болады 65 км сағат. Так, автомобильдің қалған уақыттағы жылдамдығы. Так, қалған уақыттағы деген сөз болып отыр, иә? Қалған уақыты қанша? Бізде жартысын жүріп қойды ғой, сонда келесі жартысы ғой, сонда қалған уақыт, иә? Т бөлінген 2-сі қалды. Енді мына жерде бізде білуіміз керек, сонда жалпы Т деген ол екеуін қосқан кезде бір шығу керек қой, жалпы бір ғана Т шығу керек. Бір Т деген шығу керек. Осы кездегі V2-ні табуымыз керек. Енді мына жерде уақыттың жартысы деген кезде ғана пайдаланатын формуланы алайық. Орташа жылдамдықтарға байланысты V орташа тең болады. Уақыттың жартысы десе V1 плюс V2 бөлінген 2 деген формуланы пайдалансақ болады. Тек бұл уақыттың жартысы деген кезде ғана жүреді. V орташаны орнына аламын, 65 тең болады. V1-дің орнына 72 плюс V2 астында 2. Ендеше пропорция бойынша мына 2-ні теңдіктің бергі бетіне түссем 65-ке көбейтіліп кетеді. 65-ті 2-ге көбейтетін болсам, онда бізде 130 болады. 130 тең болады 72 қосылған V2 болады. Енді V2-ні табатын болсам 130 так 72-ні табасыз плюс болады, былай өтсе минус болады, минус 72. Так, 130-дан 72-ні азайтатын болсақ, онда бізде 58 деген жауап шығады. 58 км бөлінген сағат. Так, өлшем бірліктерін еш аударған жоқпын, сондықтан да жауабы 58 км сағат деген жауап шықты. Да жауап болды. Так, 13-ші есеп. Так, тұрақты көлемдегі газдың температурасы. Так, Т тең болады 27 градус. Так, мына 27 градусты кельвинге айналдыру керек. Кельвинге айналдыру үшін 273-ге қосамыз. Сонда тең болады 300 кельвин деген жауап шығады. Так, Т1 деп қойын бұны. Қысым ол кезде 0.3 атом дейді. Яғни атом деп тұрған атмосфералық қысым деген сөз ғой. Так, температурасы 17 градус. Т2 ол бізде 17 градус. Так, плюс тағы да 273-ге қосамын. Неге 273-ке? Себебі кельвинге айналдырып жатыр ме? Абсолют 0 ғой 273 дегеніміз. Сонда тең болады осы жерде 290 кельвин. Табу керек P2-ні, яғни осы кездегі қысымын табу керек. Тұрақты көлемдегі деген сөз болды да мына жерде. Тұрақты көлемдегі десе ол бізде процесс изохоралық процесс, яғни V константа болады. V константа болса бізде формула мына күйде болады. P1 бөлінген T1 тең болады P2 бөлінген T2 деген формула бойынша анықталады. Ендеше осы формуланы пайдаланып, ары қарай керек өтті ізделініп атқан шаманы осы жерден таба саламыз. Ендеше P1-ның орнына қанша қоямын? 0.3-ті қоямын ғой. Так, 0.3
бөлінген т1-ның орнына 300, п2 деп қалдырам, т2-ның орнына 290 деп. Ендеше осы жерден п2-ні табатын болсақ, п2 тең болады 0.3 көбейтілген 290 бөлінген 300 тең болады 0.29. Деген жауап болады. Ендеше ол жауап бізде А жауабы болып табылады. 14-ші есепке кезек берейік. 14-ші есеп бойынша кедергісі 2 кОм вольтметр электр шамына параллель жалғанған. Кедергісі 2 кОм. Так, R тең болады 2 кОм. Так, 2 көбейте 10-ның 3 дәрежесі, Ом деп бірден жаздым. Кило деген ол бізде 1000 дегенді білдіреді. Так, параллель жалғанған вольтметрдің көрсетуі 20 вольт. Тізбектегі жалпы ток күші, так, ай жалпы бізде 0.3 амперді береді. Так, болса шамдағы ток күшін табуымыз керек. Ай шамды табуымыз керек. Енді есептің шартын түсіну үшін давайте осы нәрсені сызып көрейік. Бірінші вольтметр электр шамына параллель жалғанған деп тұр ғой. Так, мына жерде бір вольтметр бар. Ол бізде электр шамына параллель жалғанып тұр. Так, шам мен вольтметр. Мынау бізде вольтметр болсын, мынау бізде шам болсын. Енді осы параллель жалғанып тұрған кезде бізде мынандай шарт орындалады. Параллель қосылған кезде олардың кернеулері өзара тең болады. У1 тең У2 дейсілайын, екеу тең болады. Ал жалпы ток күші ол бізде екеуінің қосынысынан тұрады. I1 плюс I2-ден. Так, нана вольтметрді I1 деп белгілейік, шамды I2 деп белгілейік. Ендеше, мына кедергісі 2 кОм вольтметр деп тұр ғой. Мынау R1 ғой, мынанікі. Ал енді осыны параллель жалғанған вольтметрдің көрсетуі. Так, осы кезде параллель жалғанған дейді, бірақ вольтметрдің көрсетуі, мынау U1 онда 20 вольт болып тұр. Тізбектегі жалпы ток күшін берген, енді екінші ток күшін табу керек. Ол үшін бізде мына жердегі осы ток күшін тауып алсақ, I1-ді тауып алсақ, онда әңгіме шешіледі. I1-ді табу үшін мына формуланы пайдаланамыз. U1 тең болады I1 және көбейтілген R1. Ендеше U1 деген қанша? Ол бізде 20 ғой. 20 тең болады I1, R1 деген ол бізде 2000. 2 көбейте 13 дәрежесі деген ол бізде 2000. Сонда, так, I1 тең болады 0.01 ампер болады. Ендеше осы жауапты ала отырып, мына жауапты ала отырып, біз оны мына жерге қоямыз. Сол кезде біз I2-ні табамыз. I жалпы бар ғой бізде. I жалпы бар, ол бізде 0.3 кетен, I1 деген 0.1-ге тен, плюс I2. I2-ні табатын болсақ осы жерден 0.3 азайтылған 0.1 болады. Сонда I2 тең болады 0.29 ампер деген жауап шығады. 0.29 ампер деген ол бізде С жауап болып табылады. 15-ші есеп. Массалары 1 кг және 2 кг, 3 кг үш дене жіппен жалғанған. Егер бірінші денеге 48 ньютон күш әсер ететін болса, онда жүйенің қозғалыс үдеуі қалай болатын еді? Юкерс коэффициенті берілген және G берілген. Ендеше бірінші денені қарастырайық алдымен. Бірінші денеге қандай күштер әсер етеді? Алдыға қарай 48 ньютон күш әсер етеді көрсетілгенде. Артқа қарай жіптің керілу күші әсер етеді. Так, таңбасы минус, т1 деп қоям мынаны. Так, төмен қарай ауырлық күші әсер етеді. Так, m1g деп қоям. Жоғары қарай так, реакция күші әсер етеді. Және тағы бір күш бар, әрине үйкеліс күші. Үйкеліс күші әсер етеді. Ендеше Ньютонның екінші заңы бойынша осыны жазып көрейік. Бірінші дене деп қоям мына жерге. F тең әсерлі тең болады ma-ға. Ендеше тең әсерлі күш табатын болсақ, x осі бойынша онда 48. Так, бірінші 48 себебі дене осы 48 ньютон әсерінен қозғалып келе жатыр. Так, азайтылған т1. Т1 деген керілу күші. Так, азайтылған үшеуі бар, f үйкелісі бар.
тем болот М ага. Енді ашып жазайын. 48 минус Т1 минус FQC мю Н тем болады 1 ага. Так, 1 деген ол массаның мәнін қойдым. М-нің орнына массаның мәнін қойдым. Енді осы жерде бізде Y осын аламыз. Так, Y осын не үшін алайық деп жатырқ? Себебі мына жерде мю Н деген, Н деген ол реакция күші, біз осы реакция күшін табамыз. Ол реакция күші мына жерде. Реакция күшін табу үшін онда біз қайттан Ньютон екінші заңын жазамыз. F тең әсерлі тем болады 0-ге. Неге 0-ге? Себебі дене Y осымен қозғалмайды. Ондай болатын болса, так, реакция күші азайтылған mg тем болады 0-ге. Осы жерден N тем болады mg-ға. Енді N-нің өзін табатын болсақ, M деген ол 1 килограмм, G деген 10-ға тең. Сонда 10 ньютон деген жауап шығады. Енді осы 10 ньютонды ала отырып, мына жауапты ала отырып, оны біз бірінші X осіне алып келіп қоямыз. Біздің іздеп отқан шамамыз үдеу ғой, үдеуді табу үшін 48 минус Т1 минус мю деген ол бізде мәні бар, 0.15, N деген ол бізде 10, тең болады 1А. Ендеше 48 минус Т1 минус 5 тең 1А. Ендеше 48, так, сразу бірден мына жерде 48 демей, 43 деп жазылайын. Неге 43? Себебі 48-ден 5-ті азайтсам, 43 қой. 43 минус Т1 тең аға. Енді 1А деп жаздым бағанан бері, енді аға тең деп жазып жатырмын. Ондай болатын болса, осы теңдікті пайдаланып, А-ны тауып көрейік. Енді А-ны табу үшін тағы да жеткіліксіз болып тұрды. Неге? Себебі мына жерде бізде қарасаңыздар Т1 деген нәрсе тұр ғой. Т1. Ал Т1-дің мәні жоқ бізде. Т1 жоқ. Енді Т1-ді табу керек. Т1-ді табу үшін онда біз екінші денені қарастырамыз. Так, мына жерде қалған бәрін кішірейтіп жазсам дұрыс болар еді. Себебі орын алмай жатыр. Ну, жарайды, пока жаза берейін. Енді екінші денені қарастырамыз. Екінші денені так қарастырайық. Қандай күштер әсер ететінін қарастырайық. Екінші денеге керілу күші бар былай қарай. Т1 деп қойын онды. Так, төмен қарай ауырлық күші бар mg. Жоғары қарай реакция күші бар. Так, артқа қарай так Т2 екінші керілу күші бар. Және үйкеліс күші бар. F үйкеліс бар. Ендеше екінші денені жазайық. Екінші дене үшін F тең әсерлі тең болады M аға. Так, X осы бойынша қарастырайық. X осында қандай күштер әсер етеді? Бірінші Т1 деген күш әсер етеді. Мына жерде Т1. Сонда Т1. Так, екінші Т2 деген ол бізде кері қарай әсер еткенде таңбасы минус болады. Минус Т2. Так, минус еще F үйкеліс. F үйкеліс тең болады M аға. M аға. Так, орындарына мәнін қойып көрейік. Т1 минус Т2 минус F үйкеліс деген мю N тең болады. M-нің орнына бізде 2 килограмм жүр. Себебі есептің осы шартында көрсетіп тұр. 2А болады. Енді бұл жерде де тағы да бізде N жоқ. Тағы да бізде N жоқ. Сондықтан N-ді бөлік табу керек. N-ді табу үшін қайтадан мына формуланы пайдаланып Y осын қарастырамыз. Y осын тура осылай қарастырамыз ғой. Y осын қарастырамыз, бірақ бұл жерде бізде не өзгеше? Бізде масса өзгеше. Нан орнына осы екінші дененің массасын алып кеп қоя саламыз. Сонда N2 тең болады. N2 деп отқан екінші дененің реакция күші mg болады. Орындарына мәнін қоя саламыз. M деген ол бізде 2, сондықтан 20 болады. Ендеше орындарына мәнін қояйық. Так, Т1 минус Т2. Так, минус 0.05 көбейтілген 20 тең 2А. Т1 минус Т2 минус 10 тең 2А. Так, мына жерден біз негізі Т1-ді іздеп жатыр едік. Т1-ді тауып алдық деп осы жерден ойлап отырсақ, сөйтсек тағы да бір белгісіз пайда болды. Ол белгісіз, ол бізде Т2. Ендеше біз қазір Т2-ні тауып аламыз да, сосын барып осын орнына қойып, осы жерден Т1-ді тауып, сосын Т1-ді мына ең бірінші теңдікке қоятын боламыз. Так, енді бізге мынау ғой. Осы екі теңдік маңызды болып тұр. Қазір мына жерлерді өшіріп тастайын. Ал кеттік келесі. Келесі қарастыратын ол бізде үшінші дене. Үшінші денеге қандай күштер әсер етеді осыны қарастырайық.
3-чи жиңі F тең әсерлі тең болады MA деп қойын. Так, ендеше 3-чі жиңіге бұлай қарай так керілу күші бар. T2 деген артқа қарай тек F2 өлісіп қарай. F2 жоғары қарай реакция күші, төмен қарай ауырлық күші бар. Ендеше орындарына қойық. X өзі бойынша қарастыратын болсақ, T2 так минус F2 өлісіп болады. Тем была да, MA деген, он бізде так, ну, MA деп жазып берейін пока. T2 минус F2 өлісі деген, он бізде mu n. Қайттан осы жерде n-ді табу керек, n деген бағанағы тапқан сияқты, тура осы жерден үшіншісін табу салам, n3 тем болады mg дейін. Орындарына қоя салатын болсам, n3 тен m деген 3, сонда 30 болады ғой. Мына жерге 30 деп жазсам болады негізі. Бірден T2 минус 30 көбейтілген. Так, ой, 0,5 екен, ол бірінші 0,5, сосын бар 30 жазайын, е? Сонда нақты так, 0,5 көбейтілген 30, тең болады 3a. Енді T2 минус 15 тең болады 3a. Ол жерін T2-ін табам, T2 тең болады 3a плюс 15. T2-нің мәнін таптым. Енді T2-нің мәнін тауып алғаннан кейін оны мына жерге алып келіп қоюым керек енді. Так, мана теңдікке алып келіп қойым керек. Осыдан шыққан мәнді алып, сосын біріншісіне апарып қойым керек. Сол кезде менде үдеу шығады. Енді бірінші осы жерге қойып алайын. Бұл жерге қою үшін, так, астынан бөлек жазайын. Жылайын, байын, бетіп қойын. Так, Т1, так, минус 3a, так, минус 15. Так, мына теңдікті толтырып жатырым, түсінбей жатсаңыздар, осы жер, осы теңдікті толтырып жатырым. Так, ендеше, ары қарай кеттік. Т1 минус 3a, минус 25 болады, минус 15 пен, минус 10, ол мен 25 тен болады, 2a болады. Осы жердің Т1-ді табатын болсақ, так, но 3 теңдіктің бергі өтінеті 5а болама сонда. Т1 тем болады 5а плюс 25 болады. Енді осы мәнді ала отырып, осы мәнді ала отырып, енді басындағысына көшеміз. Ең бірінші теңдікке көшеміз. Бірінші теңдігіміз біздің ол мынау ғой. Енді осыған қоямыз. Осы жердегі Т1-ді орнына қоямыз. Ендеше оны осы мәселен мына жерге жазайын деп тұрмын, мына жерге жазам, так, 43 минус Т1-дің орнына мәнін жазам, так, Т1-дің орнына ол бізде, так, 5а минус 25 тең болады аға. Ендеше 43-тен 25-ті азайтып тастаймын. 43-тен 25-ті азайтсам 18 болады, тең болады 6а болады. 5а минустан бас былай өтсе 6а болады. Сонда осы жерден а-ны табатын болсақ, а тең 3-ке болады. Ну, жауабы 3 метр секунд бөлінген квадрат. Так, 3 метр бөлінген секунд квадрат, ол бізде С жауабы болып табылады екен. Так, есеп түсініксіз болса, бір қайталап шығыңыздар, бір тағы да бір қарап шығыңыздар. Кішкене күрделілері есеп екен. Келесі 16-шы есеп. Серпінді деформацияланған дененің потенциалдық энергиясы, ол бізде С болып табылады. Так, 17-шы есеп. Массасы тұрақты газдың температурасы 2 есе артқанда, температура 2 есе артқан, Т тең болады 2 Т1 деп қойсам болады, сразу немесе стрелкамен шығара берейік. Т 2 есе артқан. Оның қысымы 25%-ға артты. Так, 25%-ға артты деген сөз, басында 100% болған, кейін 125% болып кетті, да? Сонда пайызды санмен алсам, онда 1/100 деп ала салайын. Газдың көлемін табамыз, оны табамыз керек. Ендеше, Менделеев кооперобын бойынша, мысалы, PV тең болады, ню, rt деп ала салайық. Осы жерден ню мен rt-ді сызып тастайық, себебі мен тәуелділікті зерттейін деп тұрмын, артты кеміді деген кезде осылай шығара берсек болады. V-ны табатын болсам, V тең T бөлінген P болады. Ендеше орындарына мәнін қояйық, T-ның орнына 2, P-ның орнына, так, 1/100. Енді алымында бөлімінде 1/100 деген санға бөліп шығайын. Так, 1/100-ге бөлсем, онда менде шығады
Так, 1.6 деген жауап шығады. 1.6. Құр 1.6 деген сан шықса, онда ол артады. Ал егер 1 бөлінген 1.6 деп шығатын болса, онда ол кемейді болу керек. 18-ші есеп. Так, 0 градустағы күміс өткізгіштің кедергісі 2 есе артатын температура дейді. Так, 0 градустағы өткізгіштің так R тең болады, 2 R 0-ға болса дейді. Ондай кездегі температураның мәнін тап дейді. Дельта-ты деп қойын. Так, альфа берілген 0.004 дегенді берген. Ендеше формуласы R тең болады, R 0. 1 қосылған альфа дельта т. Ендеше r-дің орнына мәнін жазам 2r0 тең болады r0 1 қосылған альфа дельта т. Қысқаратындар бар ғой, r0 мен r0 кетіп қалады. Сонда 2 тең болады 1 қосылған альфа дельта т. Тен 1-ді теңдіктің бергі бетіне өткізсем минус болады. 2-ден 1-ді азайтатын болсам 1-ден 1 деп жаза салайын. Сонда 1 тең болады альфа дельта т. Дельтаны табатын болсам 1-ді бөлем альфаға. Так, 1-ді альфаға бөлетін болсақ 1 бөлінген 0.004. Сонда бұл тең болады. Так, нау минус 3 үстіне шығып плюс 3 мыңды 4-ке бөлсем 250 градус деген жауап шығады. Енді мен дельта деп алдым. Енді өзгерісі деп ала салдым. Мен t-1-1 болу керек қой. Басындағысы 0 градус қой. Мен соңғы шыққан температурадан 250-ді 0-ды азайтсам, бәрібір де 0 шығады. Сондықтан жауабы 250 градус болады. Д жауабы болып табылады. Так, 19-ші есепке келдік. Так, 19. 19 бойынша бізде так, денені қос ойыс линзадан дейді. Қос ойыс линзада, яғни ойыс линзаларда, шашыратқыш линзаларда бізде бәрі де бірдей анықтама, яғни сипаттамалар бірдей болады. Жалған болады, тура болады және кішірейтілген болады. Кез келген ойыс линзада. 20-шы есеп, диэлектрлік өтімділігі 9-ға тең. Так, 9-ға тең. Магнит өтімділігі 1-ге тең. Осы ортада таралу жылдамдығын тап. Жарықтың осы ортада қалай таралатын табу. Жарықтың осы ортада таралу жылдамдығы формуласы V S бөлінген астына μ көбейтілген эпсилон. Орындарына қояқ. S деген 3 көбейтілген 18 дәрежесі. Так, μ деген нәрсе. Так, магнит өтімділігі 1-ге тең. Диэлектрик өтімділігі 9-ға тең. 1 көбейтілген 9. Сонда астында қанша 3 шыға ма? Үстінде 3 көбейтілген 18 дәрежесі. 3 пен 3 қысқарады де. 3 пен 3 қысқарады да. Сонда бізде 1 шығады. 1 көбейтілген 18 дәрежесі. 1 көбейтілген 18 дәрежесі деген ол бізде V жауап болып табылады. Енді 1 дегеннен басталатын жауап сол біреу ғана. Анау қалғандар 15 болып тұр. Анау екеуі бізде 10 болады ары қарай. Так, 21-ші есеп. Контекстік есепке де келдік. Так, нихром ішінде рестаты бар, қара жәшік кернеуі 12 вольт дейді. Так, кернеуі 12 вольт, бірден жазып қойын. 12 вольт. Ток көзіне амперметрмен жалғасқан, рестат сымы нихроммен жасалған. Суретте бірінші, екінші сандарды рестат тегіне орналасу нүктесіне сәйкес келеді. Бірінші жағдайда тізбекке қара жәшік бір және шығыс камералары арқылы жалғағанда амперметр 2 ампер ток күшін берген. Мынадан мынамен жалғаған кезде 2 ампер ток күші болған ғой. I1 деп қойсаңшы, I1 2 ампер болған. Так, екінші жағдайда тізбекте 2 және шығыс камералары арқылы так жалғағанда ток күші 1 ампер болған. Енді екінші жағдай мына мен мына екеуін қосқан кезде ток күші I2-тен 1 ампер болған дейді. 1 ампер. Ондай болатын болса, біздегі нихром сымының жалпы ұзындығы 30 метр, нихромның меншікті кедергісі берілген, оның минус 6 дәрежесі 10 көбейтілген метр. Берілгендерін жазып қойын. Ұзындық 30 метр, меншікті кедергі, оның минус 6 дәрежесі 10 көбейтілген метр. Енді бірінші жағдайда реостаттың кедергісін табу керек. Бірінші жағдайда 2 ампер ток өткен кезде. Ендеше Ом заңын пайдаланамыз. У тең болады
ай 1 көбейтеген r орындарына қоямыз. У деген 12, ай 1 деген 2 ампер, осы жерде r болады. Так, 12-ні 2-ке бөлетін болсақ, да, ол бізде 6 болады. 6 ом деген жауап. 6 ом деген ол бізде а жауабы болып табылады. Енді екінші жағдайды қарастырамыз. Екінші жағдайда реостаттың кедергісі тура осында у тең болады, а 2 r болады. У деген 12, а 2 деген 1. R боп қалады, R тем болады, сонда 12 омға. 12 ом деген дәл осылай А жауап болып табылады. 23-ші есеп, нихром сымының көлденең қимасының ауданын тап дейді. Нихром сымын табу үшін, онда біз так R тем болады деп алайық. Бірінші кедергімен байланысайық, Ро, L, L деген ұзындық, S аудан. Осы жерден S табатын болсақ, Ро көбейтеген L бөлінген R. Орындарына қояқ, ро деген нәрсе ол бізде есеппен берілгенде бар еді, жаңа ро 10-ның минус 6 дәрежесі екен. 10-ның минус 6 дәрежесі, л деген 30 метр болған, е, қателеспесем, бір қарай салайын, 30 метр екен. С деген ол бізде, р деген, енді осы жерде р-ның әңгімесін айтып алайық, бұл жердегі р, бұл жалпы кедергі, ол бізде r1 плюс r2-ні аламыз. Так, R1 деген ол бізде мына жерде 6 шықты, R2 деген 12 шықты, 2-ін қосам қосында, тем болады 6 плюс 12, тем болады 18. Сонда 30 жерде астына 18-ді қоям. Так, 30-ді 18-ге бөлетін болсам, 1/167 болады, оны минус 6 дәрежесімен, сонда. Минус 6 дәрежесімен, өлшем бірлігі метр квадрат болып табылады. Так, бұл бізде С жауабы болып табылады. Келесі 24-ші есеп, нихром сымның диаметрін табу керек. Енді диаметрмен өрнектеу үшін біз ауданды өрнектесек болады, S тең болады, πd квадрат бөлінген 4 деп өрнектей саламыз. Так, ендеше орындарына қояйық, D-ны табатын болсақ, d квадрат тем болады 4s бөлінген π. Квадраттан құтылсақ, онда оның барлығын несеміз, түбірінің астына аламыз. Ендеше орындарына қояқ. Так, 4s дегеннің мәні қандай еді бізде? Так, 1-де 67 көбейте 10 минус 6 дәрежесі. 1-де 67 көбейте 10 минус 6 дәрежесі. π деген ол бізде 3/14 тем болады. Так, 1/10 дейді түбірден, так көбейтеген 10-ның 6 дәрежесінен жарты шықса, минус 3 дәрежесі шығады метр. Сонда бұл 1/5 миллиметр деген жауап болады. Ол жауап бізде А жауап болып табылады. 25-ші есеп, екі жағдайда реостат сымдары бөлінетін жылу мөлшерлерінің қатынасы. Q2-ні Q1-ге бөлгенін табуымыз керек екен. Q2 бөлінген Q1. Ендеше Q2-ның формуласы ол бізде I2 квадрат R2 көбейтеген T. Ал Q1-дің формуласы ол бізде Q1-тен I1 квадрат R1 көбейтеген T болады. Ендеше екеуін бір-біріне бөлейік. Ендеше Q2 бөлінген Q1 тем болады. Бөлшексіз қойын, неға I2 квадрат R2 көбейтеген T, астында I1 квадрат R1 көбейтеген T. Тем болады, арғарай жалғастырып кете берейін. А2 квадрат. Так, А2 деген тау болайық. А2 деген қанша еді бізде? А2 1 ампер, А1 2 ампер екен. Орындарына қойсақ, А2 1 ампердің квадраты, астында 2-нің квадраты. R2. R2 деген ол бізде, так, 1 ампер өткен кезде 12 болған, е? Ал R1 ол бізде 6 болды ғой. Аттылары қысқарып кетеді. Неге себебі уақыттары бірдей. Джо Уэнс заңы бойынша шығарып жатырмыз, е? Так, сонда, так, 12 болады түсті, асты 4 көбейтеген 6 болады. 12-ді найкен қысқарып жүрсем 3 болады. Сонда 2-ден 1 деген жауап шығады. 2-ден 1 деген ол бізде А жауабы болып табылады. 26-ші есепке де келдік. X-тен 5 косинус пи-ті плюс пи бөлінген 6 сантиметрді тербеліс амплитудасымен бастапқы фазасын тауып береді. Ол үшін істейміз, бірінші теңдеудің өзін жазылады. X-тен 5 косинус π көбейтеген t плюс π бөлінген 6 сантиметр дейді.
Енді осы жерде осының астына гармоникалық теңдеуді жазамыз. X тен XM косинус жақшаның ішіне омега t плюс фи 0. И сыртында сантиметр деп қойық. Так, XM деген бұл жерде амплитудан береді. Бұл жерде XM ол бізде 5-ке тең болып тұр. 5-ке. Сонда жазып қойын. XM. А деп те келеді кітаптарда 5 сантиметр. 5 сантиметр. 5 сантиметр ол метрмен алсақ 0,105 метр болады. Так, амплитудасы дегенге жазсақ болады ғой, в жауап болады екен мына жерде. Так, және 5 сантиметр деген е жауап болады екен, екі жауап бар екен амплитудасы. Және тербеліс амплитудасы мен бастапқы фаза деген, фаза деген ол фи нолевой дегенді білдіреді бізде. Фи нолевой ол бізде мынау, ол бізде нақты 5 бөлінген 6-ға тең болып тұр. Сонда 5 бөлінген 6 деген жауап ол бізде, ой, то есть пи бөлінген 6 деген жауап ол бізде джи жауап болып табылады. Сонда V, E, G болды 26-да. Келесі 27-ші есеп. Бір атомды идеал газдың ішкі энергиясының формуласы. Там бір атомды идеал газдың ішкі энергиясы ол бізде А болады бірінші жауабы. 2-ден 3 ньюарты болады. Так, екінші жауабы E жауабы болады. 2-ден 3 ПВ. Так, не үшін 2-ден 3 ПВ-ға тең болды? Себебі мына жерде мынау ньюарты. Мына жерде P дельта V. Сонда мына формуланы білеміз ғой біз. Так, ню, R, дельта T. Бұл Менделеев Клапейрон теңдеуі ғой. Екеуі бір-біріне тең болғандықтан орындарына қоя берсеңіздер болады. Так, үшінші жауап тағы бар сияқты. Так, үшінші жауап ол бізде F жауабы болады. F жауабы. Енді үшінші жауапта масса бөлінген малярлық масса RT деген ол PV-ға тең ғой такта. Осылай тең болады, сондықтан осының үшінші жауапты осылай ала берсек болады. Так, 28-ші сұраққа келдік. 28-ші сұрақ, тізбекте берілген бөлігінде заряд бөлігінің орын ауыстыру үшін атқарған жұмысын анықтайтын физикалық шама. Енді бізде оқыған кезде анықтаманы берген кезде физикада астынан бастап, е? Бірінші заряд бөлігінде атқарған жұмысы дейді. Аны Q-ға бөлетін ол бізде не болады? Кернеу болады, е? Кернеу деген жауап ол бізде D жауабы болып табылады. 29-ші есеп. Конденсатордың сыйымдылығын 4 есе арттырсақ, S стрелка 4 дейм. Так, контурдағы электромагнит тербеліс жиілігі ню деп қояйын. Формула ню ню тең болады 1 бөлінген периодқа. Ну, немесе ню 1 бөлінген 2π тубрасты L көбе деген С. Периодтың орнына Томсон формуласын пайдаланып, 2π тубрасты L сы дедім. Енді мен тәуелділікті зерттеймін. Тәуелділікті зерттеген кезде сыйымдылық неше есе артса кемсе, сол кезде жиілік қалай өзгеретіндігін қараймын. Қалғандары маңызды емес. Бұл жерде бәрінің орнына тек 1 деген сан қоя салсаңыз болады. Сондықтан, так, үстінде 1, астына тубрасты сының орнына қоямын, 4-ті қоямын. L дегендерді қарамаймын, монтта сызып тастайсам. 4-тен қанша шығады? 4-тен бізде 2 шығады. Сонда 1 бөлінген 2 болады. 1 бөлінген 2 деп шықса, ол бізде 2 есе кемейді деген жауап болып табылады. 2 есе кемейді деген ол бізде E жауабы болып табылады екен. Ал кеттік келесі 30-ші есеп. Оптикаға байланысты берілген екен. Егер линзаның сызықтық ұлғайтуы, именно қандай линза екені беріліп тұр, жинағыш дейді. Бұл маңызды. Так, жинағыш линзаның сызықтық ұлғайтуы. Ұлғайту ол бізде G деп белгіленеді. 3-тен 2 болса, онда нәрсенің линзадан орналасу қашықтығын табу, дыны табу керек екен. F берілген фокус ара қашықтығы берілген екен. Қыны сызықтық ұлғайту депті. Ендеше формуланы жазайық. Жинағыш линза үшін формуланы жазсам, F-тан 1 тең болады. Так, F-тан 1 плюс D-дан 1. Ортадағы таңба ол жинағыш деген линза үшін ғана беріліп тұр. Енді Қының формуласын жазсам, Г тең болады. Ол бізде F бөлінген D-ға. Осы жерден F-ті табатын болсам, ол Г көбейтеген D-ға тең болады. Ендеше осы F-тен G-D деген формуланы пайдаланып, мынаны F-тің орнына апарып қойсам болады. Сонда F-тан 1 так, тең болады. G-D-дан 1 плюс D-дан 1 болады.
Эндиши, осыган ортак бөлім берек. F'тан 1, ортак бөлім мына жерде g-ді болады. Сонда мынан үстіне 1-ден, мынаған g-дан. Сонда үстіне 1 қосылған g болады. Енді осы жерде d-ны табатын болсақ. D-ны табатын болсақ, онда пропорцияны пайдалансақ болады. Сонда d тең болады. D теңдігіне 1-дің жеріне кетеді. F, ну, керісінше, так, F ол бізде 1 қосылған g-ның жеріне кетеді. 1 қосылған g астында бөлінген g. Сонда бізде осындай формула шықты. Осы жауапты қарастырайық. Осы жауапты қарастыратын болсақ, онда бізде ол жауап. Так, fg плюс 1, 1 плюс g деп қарастырайық. Онда с жауап болады. С жауабымен анықталады. Енді d-ны табу үшін тағы, так, d-ны табу үшін g-ның орнына мәнін қоя салайық. G-ның орнына мәнін қоямыз деген сөз ол мынау былай ғой. Мысалы, g-ны 3-тен 2-ге тең ғой, мына 2, то есть 3-тен 2 болса, мына жерге 3-тен 2 қоямыз, мына жерге 3-тен 2 қоямыз. Сонда не шығатынын анықтай саламыз. Ендеше, d тең болады f, так, 1 қосылған 3-тен 2 астында то же самое, так, 3-тен 2, 3-тен 2. Ендеше, d тең болады f, так, на 1 деген санды, 1 деген санды біз былай алсақ болады, мысалы, иә, 3-тен 3 деп алсақ, 3-ті 3-ке бөлсек 1 шығады ғой сонда. Плюс 3-тен 2 дейік, астында 2 бөлінген 3 болсын. Мен жақшаны жауап қояйын. Тең болады, d тең болады. Так, f сол қалпында тұр. Так, 3-тен 5 болады, мына жақта 2-ден 3 болады. Сонда 3 пен 3 қысқарып кетеді. Не қалады сонда? Қалатын нәрсе ол d тең болады, 5 бөлінген, 5f бөлінген 2 болады. Так, немесе 5-ті 2-ге бөлсем, 2.5f деген жауап шығады. Сонда бізде жауап, так, аш жауапты көріп тұрмын және v жауабын көріп тұрмын. Сонда v, c, аш деген жауап болады. 31-ші есеп. Массасы 4 кг дененің 2 метр биіктіктегі үдеуі 3 метр секунд квадрат. Атқарылатын жұмысты табамыз дейді. Так, үдеумен көтерілген кезде өзгеріс болады. M, G плюс A болады. Үдеумен жоғары көтерілсе. Ендеше орындарына мәнін қоясылайық. M деген ол бізде 4, G деген 10. Ойнақта еще H бар екен ғой. Кешіріңіздер, M, G, H қой негіз. Нақты үдеумен болса плюс болады. Так, плюс A деген ол 3, көбейтеген H деген ол бізде 2 метр. Сонда так, 13, 13-ті 4-ке көбейтесін, 2, 52, 52-ні 2-ке көбейтеміз, 104 деген жауап шығады. 104 деген жауап болады, өлшем бірлігі, себебі ол жұмыс. Сонда аш жауабы болып табылады. 32-ші есеп. Бір атомды идеал газдың көлемі 2 есе кемігенде, так, басында кемімей тұрып, V1-тен V1 болған, кейін V2-тен 2 есе кеміген, V1 бөлінген 2 деп алайын. Оның қысымы 25%-ға артады. Так, басында қысым 100% болған, кейін 25%-ға артады. 25%-ға артады деген сөз. Басында 100% болған, кейін 25%-ға артса, онда 1/100-ден 25 болады ғой. P1 деп қояйын. Осы газдың ішкі энергиясы қалай болады? U1-тен U1 деп қояйын. Осы жерден U2-ні табуымыз керек. Ендеше өзгереді, артады, кемейді, осы туралы әңгімемізді айтуымыз керек. Ендеше формуланы пайдаланайық. U1 тең болады. Так, 2-тен 3, P1, V1. U2 тең болады. 2-тен 3, P2, V2. Енді бір-біріне бөле салайық. Ну, скорее всего, U2-ні U1-ге бөлейін. U2 бөлінген U1. Екеуін бөле саламын. Так, 3-тен 2, 3-тен 2 деген сандар қысқарып кетеді. Менде нақты P2, V2, астында P1, V1 болады. Енді осы теңдікті пайдаланып, ары қарай есепті шығарамын. Так, U2 бөлінген U1, P2-нің орнына жазам 1/125 P1, V2-нің орнына жазам V1 бөлінген 2 дей салайын. Так, P1-нің орнына мәнін жазам P1
көбір деп жазам, выбірдікіне выбір деп жазам. Сонда енді қысқартатындар бар қой, мына пбр выбір кететін аяқта пбр мен выбір не қалды? 1/125 бөлінген 2 қалды. Значит, у2 так бөлінген у1 тең болады 1/125 бөлінген 2. Енді бөлшектің алдымында бөлімде 1/125 деген санға бөліп жіберсем, сонда үстінде ол бізде 1 қалады, астында 1/16 қалады. 1 бөлінген 1/16 деген 1/16 есе кемиді деген жауапты береді. Сонда бұл жерде 32-де тек F деген ғана жауап шығады екен. 33-ші есеп. Стандартты жиіліктегі айнымалы тоқ тізбегінде сыйымдылығы, так, S деп қойын, 36 микрофарад. Микро деген 10^-6 дәрежесі фарад. Конденсатор жалған 30 бекте резонанс болған кездегі индуктивті кедергі стандартты жиілігі, так, 50 герц. Так, X табу керек, енді XL ой индуктивті кедергі. XL тем болады X-ға деп аламда бұл жерде. XL тем болады 1 бөлінген омега C деген формуланы пайдаланам. Ендеше осы жерде XL тем болады 1 бөлінген. Енді бізде омега жоқ есептің шартында, сондықтан омеганы табу үшін оны ашып жазам. Ашып жазған кезде ол менде 2π ню болады. Сосын көбейтілген C-ы. Көбейтеген сы болады. Енді орындарына менің қойсам, XL тең болады. 1 бөлінген 2π деген ол бізде 2, көбейтеген 3/14, ню деген 50, так, сы деген ол бізде 36, көбейтеген 36, көбейтеген 10^-6 дәрежесі. Минус 6-ның үстіне шығарсаң, 10^+6 дәрежесі болады. Так, 6-да 28, көбейтеген 50, так, 1100, так, 16 дәрежесі бөлеміз. Так, 11304 болады. Астында ендеше бөлсек, осы жерде 88.5 деген жауап шығады. Так, 88500 болмай ма? 88510 болады. Жоқ, өтір бар. Өтір бар екен. Ендеше ол жауап бізде E және F жауабы болып табылады. Так, 34-ші есеп. Зат мөлшері 2 моль екен, температурасы 300 Кельвин. Так, 300 Кельвин температурасы. Осының ішкі энергиясын табу керек екен. Бір атомды деген сөз бар. Бұған да назар аудару керек мына жерде. Бір атомды дегені үшін сонда табу керек ішкі энергияны. Ендеше ішкі энергияның формуласы 2/3 ню r t. Так, 2 атом десе онда 2/5 болып кетеді. Не де 2/3 ню деген 2, r деген 8^31, t деген 300 Кельвин. Тең болады ол бізде жауабы. Так, 2 мен 2-ні қысқартып жіберсеңіз болады. Так, ана жуық шамамен 25 десек, 75-ге жақындайды ғой, 7500 деген жоғыл болады екен. Так, немесе 7.5 килоджоғыл деп айтсақ болады бұны. Сонда жауап ол бізде E болады және F деген жауап болады. Так, 75 деген 75 мін болады, а бізде 7500 шықты. 35-ші есеп. Бізде сутек атомның энергетикалық деңгейлік диаграммасы үлкен жиілікте квант жұтылуына сәйкес келетін өтуінің энергетикалық деңгейлері және теңдеуі дейді. Бұл жағдайда мына сөзге назар аудару керек. Үлкен жиіліктегі деп тұр ғой. Үлкен жиіліктегі ол бізде 1/3 болады. Сонда 1/3 деген жи жауап болады. Формуласы E3 азайтылған E1 тең H2 деген жауап болады. Жалпы шығарған есептердің жауабын қарап шығайық. Бізде осындай жауаптар шықты. Так, уақыт бөліп қарағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Жалпы тағы да осында есептердің нұсқаларын талдауы шықсын десеңіздер, тестімен бірге онда каналға тіркеліңіздер. Және де осы Instagram
парақшасына тіркеліп алыңыздар. Сол жерде жаңа есептердің шығарылуы барлығы сол жерде болады. Сілтеме төменде. Барлықтарыңызға рахмет, сау болыңыздар.